Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер! Сендермен бірге мен, Космос Фаер. Достар, бүгін біздерде деген жаңадан видео, достар. Яғни сіздерге бір топовый бір үш нычка тауып қойдым, достар. Соны сіздерге бүгін осы видеода көрсетемін деп шештім, достар. Оны Ютубтан іздеп таптым, біреулерін Тиктоктан көрдім деген сияқты ғой. Сол үшін осы видеоның соңына дейін көріп, лайктарын басып, комментарий жазып кетіңіздер, достар. Давайте. Міне, достар, бізде бірінші нычка. Яғни осы жерге келесіздер, яғни атын ұмытып қалдым қазір. Осы жерге тұрып, дәл осылай осы видеоны стопқа қойып секірсеңіздер болады. И мынаның үстіне былай шығып кетуге болады, достар. Міне, егер зона ангар жақта болып жатса, осы жерде тұрып алып, атсаңыздар болады. И және жерге де түсіп, ары қарай жылжуға болады. Яғни хп ештеңе кетпейді, рейтинг көтеруге өте ыңғайлы деп ойлаймын, бірақ көп рисовать етпеңдер. Bitches can't see me, windows tinted. All of these cars by guns and printed. I ain't tryna make new friends, got requests still pending. Міне, достар, бұл бізде екінші нычка. Яғни бұл Бимасакидің жанындағы осындай бір су алаңы бар ғой. Сол жерге келесіздер и және дәл осылай мен сияқты бірінші попыткадан түсуге болады. Видеоны қайталап, артқа қаратып қойып көріңіздер. Осылай, достар, рейтинг көтеруге болады. Дәл осы жерде мен сияқты тура осылай жатып алсаңыздар, рейтинг көтерсеңіздер, өте ыңғайлы, достар. Міне, достар, бүгінгі видеоның ең соңғы нычкасы, яғни үшінші нычка, достар. Бұл факторидің қасында осындай бір арка бар ғой, соған келесіздер және осылай осылай секіріп секіріп шығып кетулеріңізге болады. Яғни трубалардың үстінен бүйтіп осындай бір текстура бар, өйстіп шығып кетсеңіздер болады. Өте қиын негізі бұл нычкаға міну, бірақ сонда да істеп көріңіздер. Рейтинг көтергенге өте ыңғайлы, өте әдемі жер деп ойлаймын өзім. Сыртыңыздан ешкім ата алмайды, өйткені мына сыртында мындай бір текстура тұр, ал сіз ар жақтан бүйтіп ата аласыз дұрыс, достар. Міне, достар, осымен видео біздің аяқталды. Яғни осы сіздерге үш нычка ұнаған болса, комментарийға пытырлатып жазып кетіңіздер. «Рахмет, рахмет» деп па, бірдеме деп жазып кетесіздер ғой, өздеріңіз білесіздер, жазасыздар ма, жазбайсыздар ма. Тағы да осындай видео шығар десеңіздер, лайк басып, комментарий жазып, яғни арнама тіркеліңіздер, достар. Давайте, келесі видеода кездескенше, давайте.